Барлықтарыңызға сәлем. Бұл видеода мен сіздермен осындай Рафаэлло финикидің жасау техникасын көрсететін боламын. Осындай өте тәтті, тіске басар, адамның ауыз ашарға, сәресіне ішуге келетін өте тәтті десерттің жасау техникасын көрсетемін. Бізге қазір ол үшін миндаль жаңғағы керек, сгущенка қажет, осында 100 грамм. И кокосовая стружка керек. Бұл кокосовая стружкадан біз начинкаға тек 2 чайный ложка ғана қолданамыз, и қалғанын уже безендіруге қолдансақ болады. И финики қажет. Финики бізге осындай королевский высший сорты қажет, немесе королевский первый сорты да алып жасасаңыздар болады. Бірақ міндетті түрде королевский финики болуын қадағалаңыздар. Және де осындай зубочистка қажет, қазір шоколадқа малуға. И темперированный ақ шоколад қажет. Мен ақ шоколадтың бельгиялық түрін қолданамын, оны алдын ала қазір темперировать етіп дайындап алатын боламын. Енді жұмысқа кірісек, бірінші начинкасын жасап аламыз. Начинкасына біз өздеріңіз көріп отқандай, осы қазір кокосовый салманы жасап аламыз, яғни 100 грамм сгущенкаға 2 чайный ложка кокосовый стружканы сеуіп осылай араластырып аламыз. Егерде начинка қоюлау болған қаласаңыздар, 4 чайный ложка қоссаңыздар болады. Мен тағы да 2 чайный ложка қостым, сонда общий 100 граммға 4 чайный ложка кокосовый стружка кетті. Бұл кезде мына кішкене қоюлау болып шығады. Осылай дайындап алдық начинкасын. Енді қазір мына финикиміздің ортасындағы дәндерін алып тастаймыз. Финикиміздің ортасындағы дәндерін аламыз. Қатты кеспеуге тырысыңыздар, өйткені қазір біз салмасын саламыз. Салмасын салғанда бізге финикиміздің формасы дұрыс болып тұру керек. Сонда қатты ашпаймыз. Кішкене ғана ашып, солай дәнегін алып тастаймыз. Рафаэлло конфеттің ішінде негізінде фундук болады, сіздер можете арасына фундук салуға, бірақ маған более миндальмен болған ұнайды, сондықтан да мен миндаль саламын. Яғни жаңғақты сіздер өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша өзгертсеңіздер болады. Енді қараңыздар, арнайы пергаментный бумага төселген тақтайымды дайындап алдым. Қазір осыған мен финикимнің ортасына салмасын салғаннан кейін тізіп жасайтын боламын. Яғни финикимізді осы шеттерін ғана ашып, ыңғайлап аламыз. Бүйтіп қатты арбитіп ашпаймыз, ол кезде финикиміз сынып кетуі мүмкін, екіге бөлініп, сондықтан да тек осылай шеттерін ғана майыстырып, өзімізге ыңғайлатып ашып аламыз. Енді осылай қазір аламыз да салмасын аламыз. Кішкене егерде сұйықтау десеңіздер, тағы да кокосовый стружка қоссаңыздар болады. Уже өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша маған осындай сәл сұйықтау болған ұнайды. Қазір біз бәрібір деп бұны холодильникке салып қатырған кезде өз формасын ұстайтын болады. Аса толтырмаймыз, яғни жарты чайный ложка и осылай миндаль жаңғағын 2 саламыз. Қатты қыспаймыз, начинка ағып кетуі мүмкін. Енді бір 30-40 минутқа, 30 минутта жарайды, холодильникке қатырып аламыз. Мына начинкамыз қату керек, кішкене финикимен бірге жабысып.
финикиларымыз холодильникте қатқанша ақ шоколадымызға темперирование жасап дайындай береміз. Так, мінекей мен финикиларды уже алып шықтым холодильниктен, кішкене қатыңқырап, уже жақсы болып тұр, ширақ болды. Енді мына ақ шоколад темперировать етіп осыны ыдысқа құйып алдым. Қазір осының үстіне можем кокосовый стружканы қосуға да болады. Қоспасақ та құр ақ шоколад қамап, сосын бетіне кокосовый стружкамен немесе Рафаэлло конфеттермен әрлесеңіздер болады. Яғни өз фантазияларыңызды дамытып, өз фантазияларыңызбен дизайн жасауға болады. Мен қазір тек сіздерге техникасын көрсетіп жатырмын. Міне мен уже темперированный ақ шоколадты үстіне қазір 100 грамм ақ шоколад менде. Соған қазір мен мені көремін да, қалай маған удобно болады. 3 чайный ложка, может 4 деп салайын. 4 чайный ложка кокосовый стружканы салып, осы араластырамын. И қазір осы шоколадқа мен финикиімді матыратын боламын. Міне самый раз болып шықты консистенциясы. Яғни 100 грамм ақ шоколадқа темперированный молочный шоколадты, кокосовый стружканы осылай салып, араластырып, бір однородный масса қылып жасап аламыз. Енді қараңыздар, финикиларымызға осылай зубочистка міндетті түрде тығамыз, өйткені басқашалай бізге енді қазір шоколадқа аламыз. Шоколад темперированный, ол тез қатып қалады, сондықтан да тез-тез жұмыс жасаймыз. Бірақ уже кокосовый стружка қосқаннан кейін ол қату процесін баяулады. Пергаментный бумагаға осылайынан төсейміз. Солай барлық финикиімізді жасап шығамыз. Кейін дайын болды. Енді холодильникке қатырып аламыз. 15 минутта уже жақсы қатады бұлар. Өйткені шоколадымыз темперированный ғой. Былай да бөлме температурасына қатады, бірақ ұзақ тұратын болады, сондықтан да лучше холодильникке салып, процессті тездеткен жақсы. Мінекей біздің Рафаэлло финики шоколадымыз дайын болды. Қазір ортасын кесіп, сіздерге разрезін көрсеткім келіп тұр. Өте аппетитный. Егер бетіне Рафаэлло конфеттерін қойса, өте күшті болып шығарады. Түрде солай жасап көріңіздер. Міне көріңіздер ма начинкасын. Ағып жатқан жоқ, прям күшті болып шықты. Мұның ішінде еще миндаль бар. Қазір миндаль тұрған жерін кесейін. Қалай болып шығады екен. Мінекей қараңыздар. Ортасында орехымен прям күшті. Сразу аппетит ашады. Тәтті шаймен, ауызашарға немесе сәресіне де осындай біреуін жесе, уже күні бойға жақсы нәр алып жүреді, күш қуат береді, тойымдылықты сездіреді жақсы. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Көріңіздер ма, начинкасы ағып бастап жатыр уже. Холодильниктен шығарғаннан кейін уже ішіндегі начинкасы босай бастайды, сондықтан да міндетті түрде жер алдында холодильникке қойып алыңыздар, сосын барып уже жеуге кірісіңіздер. Осымен біздің Рафаэлло финики шоколадымыз дайын болды. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге үлкен рахмет. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер де сіздерге бұл рецепт ұнаса, лайк басып, менің каналыма тіркеліп алыңыздар. Алдағы уақытта осындай ерекше десерттердің жасау техникасын сіздермен бөлісетін боламын. Мен бірге болыңыздар, сау болыңыздар.